Биылдыққа облыстың 600-ден аса тұрғыны алаяқтардың арбауына іліккен. Жылдан жылға қылмыскерлер адамды алдаудың тың тәсілдерін тауып, шымысқы әрекеттерін іске асыруда. Әсіресе интернет арқылы жасалатын қылмыс саны ұлғайған. Әрине, тәртіп сақшылары да қарап жатқан жоқ. Биылдың өзінде 100-ден аса алаяқ қолға түсіп, тиісті жазасын алды. Жыл басталғалы 685 алаяқтық дерегі тіркелсе, соның 400-дейі интернет арқылы іске асқан. Осылайша қылмыскерлер ақпараттық технологиялардың дамуын қитұрқы әрекеттеріне пайдалануда. Ғаламтор кеңістігінде алдабарудың түр-түрі бар. Соның бір қатары біздің өңірде кең тарап отыр, дейді тәртіп сақшылары. Мысалы келетін болсақ, бұл интернет алаяқтың негізгі таралған түрлерінің бірі ол өздерінің банк қызметкерлері болып таныстырып, сіздің есепшотыңыз арқылы несие рәсімдеп жатыр деген жағдайлармен халықты алдап, осындай жәйттер көп. Сонымен қатар банағы өзіңіздерде көріп жүрген шығарсыздар, мына Instagram, Facebook, әлеуметтік желілерде елбасымыздың банағы бейне фото суретін қойып, банағы инвестициялық, банағы Қазмұнайгаз деген сияқты ұлттық компаниялар арқылы инвестицияға салып, аптасына 250 мың таба аласыздар деген сондай алаяқтық түрлері көбейіп кеткен. Жарты жылда алаяқтардың арбауына түскен облыс тұрғындары 200 миллион теңгесінен айырылған. Қолды болған ең ірі сомма 22 миллион теңге. Қазір аталған қылмыспен күресу үшін полиция департаментінде жедел топ құрылған. Оның құрамында 3 тергеуші мен 2 жедел уәкіл бар. Атқарып отырған саласына орай олар жылына бірнеше рет IT курстардан өтеді. Бұл да қылмысты ашуға өз септігін тигізеді. Ағымдағы кезеңде қабылданған шаралар нәтижесінде 100-ден астам интернет алаяқтық ашылды. Оның ішінде интернет алаяқтың 8 фактісін жасаған үшін Орал қаласының 30 жастағы тұрғыны ұсталды. Ол алдау және сенімді теріс пайдалану арқылы WhatsApp Messenger арқылы жұмысқа орнату сылтауымен ақша қаражатын иемденген. Сонымен қатар интернет алаяқтың 8 факті жасаған үшін Орал қаласының 24 жастағы тұрғыны ұсталды. Ол алдау және сенімді теріс пайдалану арқылы ұялы телефондарды, ол мысалы банағы Instagram желісі арқылы арзан бағамен iPhone ұялы телефондарын сатамын деп банағыдай халықты алдап ақша қаражатын иемденген. Әсіресе шетелде отырып жасалатын алаяқтық қылмыстарды ашу аса қиын. Полицейлер қымқырылған қаржының ізімен сол елге ақша жолданған банкке халықаралық тапсырым берумен шектеледі. Бұған қоса аталған қылмыстарды ашумен 5-ақ адам айналысатынын ескерсек, тергеушілерге түскен жүктеме жүк ауыр. Әрбіріне 60 істен келеді. Мұның өзі жұмыстың нәтижелігіне кері әсер етері анық. Рауан Дели, Рүстем Мешжанов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.